Құрметті тыңдармандар, біз сіздермен бүгін монополия нарығындағы фирманың пайда зонасын графикте қарастыратын боламыз. Алдарыңыздағы графикте біз X өсінен өнім көлемін quantity'ді белгілейміз, ал Y өсінен фирманың шығындары мен табысын белгілейміз. Өздеріңіз білетіндей, монополия нарығындағы фирманың өніміне деген сұраныс қисық сызығы теріс көлбеулі дәстүрлі сұраныс қисық сызығы болып табылады. Бұл дегеніміз не? Монополист фирма көбірек өнім данасын сатқысы келсе, тауар бағасын түсіру қажет дегенді білдіреді. Монополист фирма әр қосымша өнім данасын арзанырақ бағамен сататын болғандықтан, шекті табыс та кемімейлі болады. Сондықтан шекті табыстың қисық сызығы, біз оны marginal revenue сөзінің бас әріптерімен MR деп белгілейміз. Демек, шекті табыс қисығы сұраныс қисық сызығынан төмен орналасқан болады. Себебі сатылған әр қосымша өнім данасының табысы бастапқы өнім данасының табысымен салыстырғанда азырақ табыс әкеледі деген сөз. Енді бұл графикте біз фирманың шекті шығындар қисығын белгілейміз. Бұл MC, marginal cost сөзінің бас әріптерімен белгіленеді. Және де фирманың орташа жалпы шығындарын белгілейік. Енді біз пайданы максималдандыратын өнім көлемін немесе ұтылысты минималдандыратын өнім көлемін анықтау үшін шекті шығындар қисығы мен шекті табыс қисығының қиылысу нүктесін анықтауымыз керек. Ол мына нүкте болып табылады. Егер де осы қиылысу нүктесінен біз төмен түсетін болсақ, өндірілуі қажет өнім көлемін анықтай аламыз. Егер де осы өндірілуі керек өнім көлемінен біз сұраныс қисық сызығына дейін жылжитын болсақ, және осы B нүктесінен біз Y зонасына, Y өсіне жылжитын болсақ, біз осы өнімнің қандай бағамен сатылу керектігін анықтай аламыз. Біз оны PM деп белгілейміз, монополист фирманың бағасы деген мағынаны білдіреді. Егер де біз осы өнім көлемінен орташа жалпы шығындар қисық сызығына дейін жүретін болсақ, біз C нүктесін анықтаймыз. Енді осы C нүктесінен біз Y зонасына жүретін болсақ, біз бір өнім данасын өндіруге кететін орташа жалпы шығындар деңгейін анықтай аламыз. Егер де осы орташа жалпы шығындарды біз өнім көлеміне көбейтетін болсақ, фирманың жалпы шығындарын анықтай аламыз. Ол 0 DCQ тіктөртбұрыш зонасына тең болады. Егер де біз монополист бағасын осы өндірілген өнім көлеміне көбейтетін болсақ, біз монополист фирманың жалпы табыс зонасын анықтай аламыз, ал графикте ол 0 EBQ аралығындағы тіктөртбұрыштың ауданына тең болады. Демек, егер де біз жалпы табыстан фирманың жалпы шығындарын шегеретін болсақ, біз монополист фирманың пайдасын анықтай аламыз. Алдарыңыздағы суретте ол сары түсті тіктөртбұрыш EBCD тіктөртбұрышы болып табылады. Назарларыңызға рахмет.